Саламатсыңдар ма? Келесі 4-ші модульға кірісеміз. Модульдің тақырыбы механикалық тербелістер, механикалық толқындар. Бірінші дәрісті, бірінші бөлімді, бөлімін механикалық тербелістерден бастаймыз. Басында дәріс жоспарымен танысайық. Дәріс жоспары келесі тербелістердің жалпы сипаттамалары, еркін гармоникалық тербелістердің дифференциалдық теңдеуі, өшетін тербелістердің дифференциалдық теңдеуі, бір бағыттағы тербелістердің қосылуы және өзара перпендикуляр тербелістердің қосылуы. Тербелістердің жалпы сипаттамаларынан бастайық. Сонымен тербелістер дегеніміз уақыт бойынша қайталанып келетін қозғалыс не процесс. Тербелістердің екі түрі бар, ол еркін тербелістер және еріксіз. Еркін тербелістер энергия бірінші рет беріледі, сол энергия арқылы тербеліс пайда болады. Еріксіз тербелістер пайда болу үшін сырттан энергияны беріп отыру керек. Тербелістер ол периодты процесс, ең қарапайым тербеліс, ол гармоникалық тербеліс. Ол синус не косинус заңына бағынады. Оның теңдеуі х-тен а косинус омега т плюс 0, х деген емес ағысуға. Егер бір осцилляторды қарастырсақ, онда s арқылы жазуға болады. S теңіз 0, косинус синда суретте көріп тұрмыз. S ағысу арқылы көрсетілген. Және мында фи ол маған тең. Омега т плюс фи 0, яғни косинустың аргументіне. Сонда ашып жазсақ, s теңіз 0 косинус омега т плюс фи 0. Осыдан көріп тұрмыз, бір-біріне тәуелді сай. Сонда s 0 дегеніміз ол аға жатады. X ғысы ол s арқылы белгілеген. Сонда дене шеңбер бойымен қозғалғанда нүкте оның проекциясы мынандай синус не косинус графигін сызады. Жалпы сипаттамаларына кірсек, х алдында тіпті қолданысуы, а амплитуда максималды ысуы, омега циклдық жиілік, синус бастапқы фаза, яғни т0 кезіндегі фаза, омега т плюс фи 0 ол тербеліс фазасы, то есть т уақыт кезіндегі тербелістің фазасын көрсетеді. Ну, фаза дегеніміз ол қазіргі уақыт кезіндегі тербелі шаманы мәнін анықтайды. Омега циклы жиілік, жай жиілікпен осы формамен байланысты екі пеню. Және период ол жиілікпен байланысты кері пропорционал бір бөлінген ню, не циклдық жиілік арқылы екі пи бөлінген омега. Гармоникалық тербелістерді пайда болу шарттарына қарастырайық. Серпімді қайтырушы күштің әсері керек, екеністің өте аз болуы. Тербеліс пайда болғасын оның әрине жылдамдықпен ол тербеліс жасайды. Жылдамдық дегеніміз ол ығысудың бірінші туындысы. Сонда мынау теңдеуден туындыны алсақ уақыт бойынша, онда минус а омега синус омега т плюс финомик минус, өйткені косинус туындысы минус синус береді. Мында а омега ол в максимал жылдамдық. Сонда жылдамдық тең в максимал синус омега т плюс финон. Ал үдеу дегеніміз ол ығысудың екінші туындысы, не жылдамдықтың бірінші туындысы. Сонда минус а омега квадрат косинус омега т плюс финон. А омега квадрат ол үдеудің максимал мәні, яғни үдеудің амплитудасы. Еркін гармоникалық тербелістердің дифференциалдық теңдеуін қарастырайық. Серпімді магнит бірінші қарастырамыз. Серпімдік магнит тербеліс жасағанда, енді мынада қағазды тартып отырсақ, онда синусоида пайда болады. Қозғалыс
серпінділі күш болған сон ол әрине ғұл заңына бағынады әфтеніне нұсқа екс, екіншіден үдеу болған сон ол Ньютонның екінші заңына. Сондықтан мына екі күш бір-біріне тең болған сон, біз оны теңестіреміз ма тең нұсқа екс, осыдан үдеуді табамыз, минус к бөлінген х, к бөлінген м, омега 0 квадрат арқылы белгілейміз. Омега 0 дегеніміз бұл өздік жиілігі, тербелістің өздік жиілігі. Сонда теңдеу мына осы түрін алады, а тең минус омега 0 квадрат х. Не барлығын бір жаққа жібереміз, сонда а плюс омега 0 квадрат х. Үдеу ол екінші туындысы ол судың, сондықтан А-ның орнына x екі штрих болса, x екі штрих плюс омега 0 квадрат x те 0, ол гармоникалық тербелісті екіден салдық, теңдеу. Осымен механикалық тербелістер тақырыбының екі бірінші бөлімін аяқтадық. Осы дәрісте біз тербелістердің түрлеріне таныстық, тербелістердің жалпы сипатталарымен таныстық, түрлерімен таныстық, ол гармоникалық тербеліс, гармоникалық тербеліс пайда болу шарттарын, еркін тербелістер дегеннен, тербелістердің теңдеуін, жылдамдық пен үдеуін дифференциал арқылын шығардық, және еркін гармоник тербелісінің дифференциал түрге шығарып жаздық. Келесі екінші бөлігінде біз осы тақырыпты жалғастырамыз, механикалық тербелістер. Осы екінші бөлігінде механикалық тербелістерді маятниктер арқылы қарастырамыз. Үш маятник қарастырамыз. Ол математикалық маятник, серпімділік маятник және физикалық маятник. Әр маятниктің периодтарын шығарып жазамыз. Және ең күрделі шығару ол физикалық маятник. Осы маятникті қарастырғанда біз күш моменті күш моментімен айналу үдеуді еске аламыз, сол арқылы және инерция моменті, сол арқылы физикалық маятник периодын шығарамыз. Келесі дәрісте кездескенше.